Қобыланды батыр жыры. Достар, менің каналыма тіркеліп, маған қолдау білдіріп, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Қобыланды батыр. Қара қыпшақ Қобыланды, атасы мұның Тоқтарбай, халықтан асқан болды бай, байлығында есеп жоқ, айдалып бағып жайылды, 4 түлік малдың бәрі сай. Жаз жайлауы көзді көл, көзді көлді жайлаған, қалың қыпшақ жағалай. Тоқтарбайдың дәулеті, ішкені мас, жегені тоқ. Бай кедейдің көңілі жай, қыс-қыстауы қараспан көкке таласқан, ат үйірінен адасқан. Қалың қыпшақ тізіліп, қонса қоныс жарасқан, әліп таңба қыпшақтың, атасы озған алаштан. 80-ге жасы келгенше, бір бала көрмей Тоқтарбай. Қайғы менен қан жұтып, ақылынан адасқан. Шөл иесі сұңқар қияқсыз, еш нәрсе көрмей дүниеден, өткенім деген тұяқсыз. Тоқтарбайдың зарына қалың қыпшақ қайысқан, әулие қоймай қыдырып, етегін шеңгел сыдырып, 7 пірге танысқан, әулиеге ат айтып, Қорасанға қой айтып, қабыл болған тілегі, жарылғандай жүрегі, аналықтай бәйбіше, қабырғасы майысқан, 50-ге жасы келгенде, көзім ашпай дүниеден, өтемін бе дегенде, сонда көрген арыстан, бір ұл, бір қыз атадан. Қыздың аты Қарлығаш, Қобыландыға қарындас. 6 жасқа келгенде, арыстан туған Қобылан. Қазынадан қамба киеді, өзімнің еншім болсын деп. Тобылғы меңді торатты, енші қылып мінеді. Қобыландының тілегін бүкіл қыпшақ тіледі. Өзі 6 жасында, кәмшат бөркі басында, тобылғы торы ат астында. Қаршығасы қолында, тазысын ерткен соңында, 7 пірге сыйынып, баратұғын жолында. Тоқтарбайдың жылқыда 90 құлы бар еді. 90-ның бастығы Естеміс деген ереді. Естемісті көруге жылқыға бала жөнелді. Жылқыға бала барғасын, баурап малын алғасын. 90 құл мен Естеміс риза тауып қалғасын. Қолғанат пен құйрыққа енді 90 кенелді. Қобыландыны барғасын, Естеміс ерің баулайды. Күнде киік аулайды, кездессе жауын жаулайды. Жылқыда жатып Қобыланды, екпіні оттай қаулайды.